Астанадағы тұлпар тальго зауыты бил 48 вагон шығармақ. Осыдан 3 жыл бұрын ашылған кәсіпорын 200-ден астам өнім өндіріп, халық игілігіне қызмет етуде. Заманауи пойыздарды құрастыру үшін қызметкелер Испанияда тәжірибеден өткен. Бірлескен кәсіпорын еліміздің тұрғындарын қандай жаңашылдықтармен қуантпақ? Тілші материалында. Тулпар Тальго аты айтып тұрғандай, бұл екі елдің ортақ жобасы. ТМДда баламасы жоқ зауыт осыдан 3 жыл бұрын Қазақстан мен Испания арасындағы келісім негізінде ашылды. Осы уақытқа дейін 212 вагон шығарылып, халықтың игілігіне қызмет етуде. Пойыздардың жылдамдығы сағатына 200 шақырым. Демек, ең бастысы уақыт үнемделеді. Шетелдік инвесторлар туралы сөз еткенде испандық Патентес Тальго компаниясының аты баршаға таныс. Кәсіпорын өнімдері біздің елге 2001 жылы келген. Аталмыш вагондардың өндірісінде қауіпсіздік, жылдамдық, қолайлық, энергия үнемі және қоршаған ортаның ластануын азайту сынды мәселелер басты назарға алынған. Сондықтан отандық вагондар Тальго жүйесінің барлық дәстүрлі сипаттамаларына ие. Бұл пойызда жолаушылар үшін барлық жағдай қарастырылған. Грант, бизнес және турист санатына жататын вагондар заманауи талаптарға сай келеді. Сондай ақ мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін арнайы көтергіш құрылғысы орнатылып, дәліздер кеңейтілген. Тіпті жолсерікті шақыру қондырғысы да бар. Стратегическая задача нашего завода это выход. Біздің зауыттың басты стратегиялық мақсаты экспортқа шығу. Бүгінде бұл бағытта көптеген шаралар жасалуда. Мысалы, осыған дейін ТМД елдерінің теміржол саласының мамандар кәсіпорынға арнайы келіп, өнімдерімізбен танысты. Тауарды сыртқа шығару мәселесі алдағы 2 жылда шешімін табады деп ойлаймын. Биыл зауыт 48 вагон шығармақ, ал келесі жылдан бастап оның көрсеткішін 150-ге жеткізу басты мақсат. Бұдан бөлек алдағы уақытта 3-2 метрге дейін кеңейтілген вагондар құрастыру жоспарлануда. Айнұр Ақылбайқызы, Марат Тиханбаев, Астана.